Любой спорт – это всегда состязание, и пусть победит сильнейший. Мақсат? Әрин Асқар, сәтілік тілейміз. Құрметті көрермен, бүгінгі күннің бұдан өзге де айтылмаған жаңалықтар аз емес. Қарап көріңіздер, өкінбейсіздер. Алматыда баланы көлігімен қағып өтіп, қаңсыраған күйінде ағаштың түбіне жасырып кеткен адамның хайуан малдан несі артық? Его оставили умирать под кустом, как животное. 4 сағат бойы операция жасалған бала оянды ма? Полицейлер 115 мың камерасы бар Алматыдан бір көліктің жүргізушісін неге таба алмай жатыр? Әлде рөлде дүкей отырған ба? Сақ болыңыз, жаңа вирусты жұқпалы ауру тарап жатыр. Үйқыстарын жапай қырып жатқан індет адамға да жұғама. На данный населенный пункт наложен карантин. Қазірдің өзінде түсініксіз вирусты жұқтыру бойынша 500 жағдай тіркелген қай өңірге 30 күн карантин жарияланды. Қоқыстың астында қалған Ақтөбе. Терезден шығарып тұрды, әйтеуір осындай үйіліп жатқандар ештеңе болмағандар. Қалада қалдық тастайтын жер жоқ. Контейнерлерге лық толған қоқыстар қанша күннен бері шашылған күйінде жатыр. Иіс келіп кешкі сақын. Жел көтерілсе вообще мына жер қоқыс шашылыпты. Тендерге түскен қоқыстың таласы неге сонша ушықты? Әлде ақшаның бәрі қоқыста ма? Күннің қызуы 40-тан асса, жұрт қорғанудың қандай жаңа жолын табады? Арыс қаласында, площадьта, мынандай бассейн. КамАЗ үстіндегі көшпелі бассейнді кім көрді? Аптап ыстықта судан саған елдің арманын орындап, көше-көшен аралап суға түсіретін жылжымалы бассейн қай қалада хитке айналды? Астанадағы перзентханалардың бірінде тағы бір жасана қайтыс болды. Тағы дейтінім сол, осыдан бір ай өтпей тұрып, дәл осы елордада толға қысқан үш келінше көз жұмған еді. Басқа емес, мұндай қайғылы жағдайлардың бас қалада көбеюі сұмдық қой. Айтуға басқа теңеу таба алмай тұрмын. Елді алаңдатқан жай үкімет басындағылардың құлағына енді жетсе керек. Премьер-министрдің өзі бүгін осы оқиғаларға қатысты министрден түсініктеме сұрады. Қазақстанда ана өлімі көрсеткіші төмендемей тұр екен. Денсаулық сақтау министрінің айтуынша, биыл жыл басынан бері 31 келіншек босанған соң көз жұмыпты. Бақытжан Сағынтаев болса кеше ғана Астанадағы перзентханада қайтыс болған жас босанған ананы еске алды. Елжан Амантайұлы, ана өліміне байланысты кеше тағы да ақпарат шықты Астана қаласы бойынша. Не себеп? Бұл айналасы бір ай ішіндегі 4-ші қайғылы жағдай. Алғашқы үш ана өлімі бір перинаталық орталықта тіркелген еді. Сол уақытта тексеріске жабылған перзентхана әйелдердің қазасына не себеп болғаны анықталмаса да, қазір қайтадан жұмыс істеп жатыр. Біртановтың өзі кеше ана қайтыс болған орталықтан кінәрат таппадық деп, дабыралатында ештеңе жоқ дегендей кейіп танытты. Айтқандай үлкен мысалы мәселелер бар деп айтуға болмайды. Кейбір жағдайда сол әйелдердің жалпы негізгі денсаулығына байланысты. Бірақ жаңағы перинаталдық орталықтан тексерістің бәрін біз жүргіздік. Санитариялық эпидемиялық режимді бәрі дұрыс. Қазір ары қарай жұмыс істеп жатырмыз. Қайтыс болған 34 жастағы келіншектің үшінші босануы екен. Тұрғылықты жері бойынша емханада тіркеліп, қаралып тұрыпты. Ешбір отасыз өзі босанып, артынша жағдайы күрт нашарлап кеткен көрінеді. Астана қаласының білікті мамандарымен және біздің ана мен бала орталығының білікті мамандары, кардиохирургия білікті мамандары келіп, уақытысында, дер кезінде көмек көрсетілді. Өкінішке орай осындай жағдай болды. Осы ұрайда айта кетсек, кешегі қайғылы жағдай тіркелген екінші перинаталдық орталықта 2014 жылы жас босанған келіншек қайтыс болып, бұл жайт бойынша екі дәрігер сотталған еді. Бірақ перзентхана басшысы орында қалған болатын. Бақтынұр Әлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана. Диагноз қоюдан аулақпыз. Бірақ министр айтқандай, біздегі медицина сапалы, дәрігерлердің жұмысында кінәрат жоқ. Көбінде науқастардың денсаулығына байланысты деп айтқан сөзіне күмәнім бар. Көкшетаудағы жағдайда осыған ұқсайды. Ауруханаға іші ауырып барған баласынан ойламаған жерде айырылып қалған атана қайғылы оқиғаға дәрігерлерді кінәлайды.
ісіне салғырт қараған, балаға мүлдің басқаша диагноз қойып, онымен қойма үйіне қоя берген дейді. Үйіне келген Владимирдің халі одан сайын ашарлап, қайтадан ауруханаға барғанында, бірақ барлығы кешеді. Көкшетауда ойламаған жерден ойын баласы небәрі 7 жасында өмірмен қош айтысты. Атанасының айтуынша бүлдіршіннің өліміне дәрігерлердің салғырттығы себеп болып отыр. Алғашқы күні іші қатты ауырған соң 7 жастағы Владимир Ақмола облыстық балалар ауруханасына жедел жәрдеммен жеткізіледі. Алайда хирург дәрігер іштің қатты ауруы диагнозын қойып, қорқатында ештеңе жоқ деп, аздан соң ілесіп барған әкесімен бірге үйге қайтарып жіберген дейді анасы. Взял анализ пальчика. Саусағынан қан алып, кейін медбикеге ішіне клизма жасауды тапсырды. Сосын дәрі-дәрмек жазып беріп, үйге қайтарды. Үйге келген соң баланың жағдайы жақсарғандай болған, алайда келесі күні кешке қарай денсаулығы тым нашарлап кеткенін айтады атанасы. Жедел жәрдемді 45 минут күттік деген ерлі зайыпты ақырышы дамай көлігі бар көршілердің көмегіне жүгінген. Сөйтіп науқас бала жақын жердегі облыстық ауруханаға жедел жеткізілгенмен көп ұзамай жансақтау бөлімінде қайтыс болады. Ал бала өлімінен соң ғана ондағы дәрігерлер бастауыш сынып оқушысының ағзасы уланған әрі ішегі түйілген деген диагноз қойған екен. Ребенка нам не вернуть. Алғашқыда дұрыс ем көрсетпеген хирург бізге келіп кешірім сұрады. Бірақ онымен біздің баламыз қайтып келмейді ғой. Мен бұл хирургтың бұдан былай басқа балаларды емдегенін қаламаймын. Ем көрсеткен дәрігер хирургия бөлімшесінің меңгерушісі. Бүгінгі таңда онымен кездесіп, істің қалай болған анықтауға тырыстық. Қазір сот медициналық сараптаманың қорытындысын күтіп отырмыз. Ем көрсеткен хирургке байланысты қандайда бір шара қолдану осы сараптама нәтижесіне байланысты болады. Ал 4 қыздан кейін дүниеге келген жалғыз ұлынан айырылған атана құзырлы мекемелер бұл істі жабық қалдырмаса екен деп тілейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Ерболат Асылбеков, Ермек Асқарбеков, Информбюро, Ақмола облысы. Биыл шығысты шырайын алдырған тасқын судың беті қайтса да ашынған халықтың көңіл күйі тура сол кездегідей. Көктемді қойып жазбы дейін деді ғой, бірақ тасқынан зардап шеккен 70-ке жуық семейлік әлі де қонақ үйлер мен жатақханаларда тұрып жатыр десем, сенесіз бе? Табиғи апаттан бері 3 ай өтті, ал әкімдіктің берген жауабы тіпті қызық. Олардың үйіне қайтқысы келмей отырғаны ыстық су мен 3 уақыт тамағы бар, жағдайдың бәрі жасалған, сондықтан ешқайсысы қайтқысы келмейді дейді. Ал қараша халықтың айтар өз шындығы бар, тыңдап көріңіз. Тасқыннан соң жатақхананы жағалап тұрып жатқандардың бірі Шәкіртовтар отбасы. Үйлері әп-сәтте көктемгі лай суының астында қалғанда барар жерлері болмай далада қалған тұрғындарды билік өкілдері уақытша деп осы ғимаратқа әкеп орналастырған. Алайда сыз тартқан баспаналарын қалпына келтіріп үлгере алмай 3 айдан астам уақыт бойы жатақханада жатып қалған тұрғындарды әкімдіктегілер қыса бастаған көрінеді. Нақтысы осы кезге дейін тегін тамақтанып келген бізге кейінгі 9 күн бойы тамақ беру тәртібі тоқтатылды дейді Нұржан Сәрсенбина. Тіпті асты өзіміз әзірлейік десек, ыдысымыз судың астында кетті. Кесемізде жоқ дейді олар. Үш жарым ай үкімет тамақ берді. Неге екені белгісіз, 9 күн болды тамаққа келген жоқ. Сұрап едік, жауап бермейді. Жатақхананың ішінде тамақ жасайын десең, судың астында кеткен бірде бір ыдыс жоқ, бірде бір кесеміз жоқ, отырмыз. Тамақты тоқтатқан күні келіп, берген тарелка, кружка түгел жинап әкетті. Асуым жатақханада таза тақыр қонып қана отырмыз. Білмеймін, бұлыңғыр алдымыз енді. Болашағымыз бұлыңғыр деп ашынған тұрғындарды мазалайтын тағы бір мәселе бар. Ол тамыздың бірінен бастап тасқын судан зардап шеккен тұрғындар баспаналарына оралсын деген әкімдіктің әмірі екен. Бірінші тамыз күні үйге қайтасыздар деп айтады. Бірақ үйдің ішінде пол жайылған жоқ, көгерген. Үйдің асты әлі кепкен жоқ. Линолеумді бір рет жайып еді, көгеріп кетті. Қайтадан алып тастадық. Түгел бөлме бос. Отыратын орындық, тамақ ішетін стол, жататын төсек, матрас, ештеңке жоқ. Ал қала әкімі кейбір тұрғындардың барлық жағдай жасалғандықтан қонақ үйден шыққылары келмейді деп кесіп айтты. Бірақ біз ешкімді қумаймыз. Егер жөндеу жұмыстары бітіп, баспаналары дайын болса, барлығын шығарамыз дейді. Ол үшін арнайы тексерісте жүргізіліп жатқан көрінеді. Гостиницадан біз ешкімді қуып жатқан жоқпыз. Барлықтары гостиницада жатыр. Сол себептен біз қазір точно әр-әр семьяны қарап шығамыз қазір. Жұмыстары бітсе,
Онда айтамыз айналайын, болды, барыңыз, қайтыңыз үйіңізге. Жұмыстарыңыз көп, жұмыстарыңыз қайтарын жалғастыра беріңіз деп. Әрине, бұл жөндеу жұмыстары біткен тұрғындар үшін қойылатын талап деген семей әкімі мүгедек жандар мен жұмыстары бітпеген тұрғындар әлі де қонақ үй мен жатақханада қалады және оларға жағдай жасаймыз деп отыр. Динара Ерболқызы, Қанат Дауытбаев, Информбюро, Семей. Алақтөбе күл қоқыстың асында қалып барады. Қолқаны қабатын қоқыстың иісін тіпті айтпай-ақ қояйық. Тұрмыстық қалдықтарды тастайтын жәшіктерде орын жоқ, контейнерлер лық толы. Қоқыстар бірнеше күннен бері шашылған күйі жатыр дейді тұрғындар. Айналып келгенде бәріне кінәлі сол баяғы тендер сияқты. Осының алдында ғана енді қала көшелерін айнадай қыламыз деп тазалыққа жауапты 10 компанияны жар салып таныстырған әкімдік неге қайта конкурс жариялап отыр? Жеті компанияның аяқ асты келісімінен бас тартуына не түрткі болды? Тілшіміз не дейді? Құлақ түрейік. Ақтөбеде үш айдан бер күнде талқыланып келе жатқан қоқыс мәселесі әлі күнге шешілер емес. Ластанған қала мен аулаларда шашылған мынадай қоқыстан шаршаған тұрғындар да шыдамдарының таусылғандарын айтады. Сөздерінше бар былық компаниялар ауысқаннан кейін басталыпты. Терезден шығарып тұрды, әйтеуір осындай үймелеп жатқандар іштеңе болғандар. Осылар ауысқаннан кейін осы бастайын осылай болып тұрады. Иіс келеді кешкі жақын. Мына жел көтерілсе вообще мына жер қоқыс шашылады бәрі. Терезе шашылмайды. Иә, терезе шашылмайды. Екі бастан. Ал осыдан 2,5 ай бұрын қала әкімдігі қаланың тазалығына толықтай жауап береді деп 11-дей компанияны таныстырған еді. Алайда арада 3 ай өтпей жатып, жетеу жұмыстарын тоқтатты. Шенділер бұған түрлі себептердің болған, яғни біреуінің техникасы жетпеді десе, біреуі жұмысқа үлгере алмады дейді. Есеп бойынша шығарылған техника көлемі жетіспей қалды. Қазіргі мына шығарылған қоқыс қалдықтарын көлемі көп болды. Соның ары қарай оларда несін жалдауға енді олардың несі шамасы келмей қалды. Ал келісімнен бас тартқан компаниялардың уәждері басқа. Сөздерінше қызмет үшін төленетін тариф шығындарын өтемепті. Техника жағынан ол не жағынан ешқандай проблема болған жоқ. Мен өзім тек отказ бергенім. 2,5 айда жұмыс жасадым. Көрдім, көзім жетті. Халықтан ақша жинау өте қиын. 105 теңгеден тариф өте низкий. Себебіміз сол. Қазір қаланың қоқысымен қалған 3 компания айналысып жатыр. Жергілікті билік тағы конкурс жариялады. Айтуларынша қала баяғыша 10 бөлікке емес, енді 4 аумаққа бөлініп, жұмысқа тек 4 компания ғана тартылатын болады. Конкурсының қорытындысы алдағы 10 күннің ішінде шығады деп жоспарлануда. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы. Еліміздің солтүстігінде жаңа вирусты жұқпалы індет тарап жатыр. Бұл вирус үй құстарына жабысады екен. Тауықтар жаппай қырылып қалған бүтіндей бір елді мекенде карантин жарияланған. Дәлірек айтқанда Айыртау ауданының Елецкий ауылынан шыққан жұқпалы індеттен санаулы уақытта 500 үй құсы өліп қалған. Қауіпті індет 2 апта бұрын Елецкий ауылының тауықтарынан шыққан болатын. Үй құстары белгісіз жағдайда бірінен соң бірі құлап қырыла бастағанда ғана зерттеу жүргізген мамандар Ньюкасл індетін жұқтырғанын анықтаған. Қорадағы тауықтар қауіпті кеселді инкубациялық жұмыртқалардан және ауыл маңындағы мекендеген жабайы құстардан жұқтырған болуы әбден мүмкін. Қазір өңірде дезинфекциялау жұмыстары жүргізіліп, қалған 1500 тауыққа екпе егіліпті. Енді ондағы құстардың жұмыртқасы мен етін арнайы өңдеуден өткізгеннен кейін ғана пайдалануға болады екен. Ал карантин 5 тамызға дейін созылады. Мамандар індет қайталануы мүмкін екенін жоққа шығармайды. Компенсация по данному заболеванию не предусмотрена. Ауыл шаруашылығы министрлігі бекіткен бұйрыққа сәйкес аталған індетпен қырылып қалған тауықтардың өтемақысы төленбейді. Жақын маңдағы барлық ауылдарды тексеріп шықтық. Ондай індет әлі анықталмады. Ньюкасл деп аталатын індет ең бірінші рет 1927 жылы Ұлыбританияның Ньюкасл қаласында анықталған, айта кетейік. Тауықтарда ғана кездесетін індетке сәйкесінше осы атау берілген екен. Қазақстанға, Азия елдерінен тарап отыр. Вирус негізінен тауықтардың ішек асқазан, тыныс алу жолдарын зақымдап, құстардың қырылып қалуына әкеледі. Бірақ адам өміріне қауіпі жоқ. Сіз жұмыста жүргенде балаңызды біреу көлігімен қағып, қаңсыраған күйінде тастап кетсе, қандай күйде боласыз? Мұндай сұмдық Алматыда болды. Қатыгез жүргізушінің кесірінен жансақтау бөлімінен бірақ шыққан қаршадай Мұхаметтің жағдайын әріптесім Ләззат Ахметжан Оман біліп көрген еді. Қайырлы кеш, Мақсат.
мені ана ретінде ойын баласын өлім аузында ағаштардың арасында қалдырып кеткен күдіктінің қатыгездігі қатты қорқытты. Періштесі қаққан болар кішкентай Мұхаммед ажал тырнағынан аман қалды. Бірақ адамның асын ішіп, айуанның әрекетін қылған қаскүнем қамауға алынды ма? Оның қанды көлігі табылды ма? Сәлден соң айтып беремін. Күннің қызуы 40-тан асса, жұрт қорғанудың қандай жаңа жолын табады. Арыс қаласында, площадьта, мынандай бассейн. КамАЗ үстіндегі көшпелі бассейнді кім көрді? Аптап ыстықта судан саған елдің арманын орындап, көше-көшен аралап суға түсіретін жылжымалы бассейн қай қалада хитке айналды. Әлемдегі ең бай адам анықталды. 10 жыл бойы бірінші орынды бермеген Билл Гейтсті жарты жолда қалдырып, қаржысы Қазақстан қазынасындағы бүкіл ақшадан екі есеге асатын, әлем тарихындағы ең дәулетті адам атанған жаңа есім туралы аздаған жарнамадан соң айтып береміз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Жол апаты туралы ақпарға біз бүгін күнделікті ауа райы мәліметі сияқты қарайтын болдық. Құлағымыз оған әбден үйренді. Таң қалмайтын да болдық. Бірақ мені таңғалдырған басқа мәселе. Көлігімен кішкентай баланы қаға тұра, ең болмаса жедел жәрдем шақыртуға жарамай, қаңсараған күйінде баланы көрпешеге орап, керек емес қоқыс сияқты ағаштың түбіне жасырып кеткен жүргізушінің әрекеті менің жағамды ұстатты, Асқар. Да, Максат, это очень возмутительно. Я надеюсь, что виновный понесет самое суровое наказание. А как себя сейчас чувствует ребенок? Асқар, қайда баланы көрер жарығы бар екен? Оның өмірін сақтап қалу үшін дәрігерлер әлі күресіп жатыр. 4 сағат бойы ота жасады. Оңай емес. Ал сіз білесіз бе, 115 мың бейне бақылау камерасы бар Алматыда айналдырған бір көліктің жүргізушісін полицейлер әлі ұстай алмай жүр. Неге? Әлі бейқам отыр ма? Тілшімізді тыңдап көрейікші. Бұл бейне жазба әлеуметтік желі арқылы тарап, талай адамның жүрегін ауыртты. Қорғансыз баланың қаңсырап, таласында қанша уақыт жатып қалғанын ешкім дөп басып айта алмайды. Баланың әкесі де ұлының тағдыры туралы телефонына келген осы бейне жазба арқылы ғана біліпті. Айтуынша таңертең жұмысқа кеткенде есік алдында ойнап жүрген кішкентай Мұхаммед артынан қалай еріп кеткен байқамай да қалған. Я увидел по видео, узнал своего ребенка. Я пришел просто в шок, ужас пришел. Его оставили умирать под кустом, как животное, как котенка бросили под дерево. Мұхаммедті көрпешеге орап, осы ағаштардың түбіне тастап кеткен, ауырсынып жылаған баланың даусын өтіп бара жатқан әйел естіп, жедел жәрдем шақырған. Оқиға орында қазір де балалар ойнап жүр, арасында тек Мұхаммед жоқ. Вообще бесчеловечно. Это вон туда выкинули. Ну ладно, если допустим уж в больницу увез бы хотя бы, но туда в кусты выкинуть, умирать. Қазір балақай ауруханада өмір үшін арпалысып жатыр. Дәрігерлер оған екі рет күрделі ота жасапты, бірақ баланың беті әлі бері қарамады. Бас сүйегінің көп сынықтары бар. Бас миында жаңағы қан жиналған. Сол балаға ота жасалынып, қазіргі жағдайда бала реанимация бөлімшесінде жатыр, аппаратта. Оқиға осы шығыс айналма тас жолында таңғы сағат 10-11 шамасында болған. Құқық қорғау органдары жол жиегінде орналасқан бейне бақылау камералар арқылы тас жүрек жүргізушінің көлігін анықтап, жауапкершілікке тартады деп үміттенеміз. Әзірше тек медиа аудандық ішкі істер басқармасында сот алды тергеу амалдарының жүргізіліп жатқаны ғана белгілі. Баланың тағдыры бүкіл қоғамды алаңдатып отыр. Көпшілік қылмыскерге ең қатаң жаза тағайындалу керек деп санайды. Ал Алматыда тағы бір бүлдіршін жауапсыз жүргізушінің құрбаны болды. Ақкент шағын ықшам ауданында RX-330 автокөлігі далада ойнап жүрген баланы басып кетті. 2013 жылы өмірге келген сәби оқиға орнында мерт болды. Ләззат Ахмеджан, Оман, Сергей Шуйский, Информ бюро, Алматы. Я көлік қағып кеткен екінші бала қайтыс болды. Біз сіздерге қазір айналасы бір күнді бір қалада болған екі оқиғаны айтып отырмыз. Петропавлды тіпті бір көлік жүйткіген бойы тоқтамай, аялдамада автобус күтіп тұрған бір топ адамды қағып өтіп, жан жаққа ұшырып жіберген. Ресми мәлімет бойынша зардап шеккендердің саны 6 адамға жеткен. Ол жүргізуші де тоқтай сала көмек емес, көлігінің нөмірін шешуге асығып, оқиға орнынан қашып кетпекші болған көрінеді.
Адамнан қашарсың, бірақ арғыннан қашаласың ба? Кінәлісің ғой. Қаңсырап жатқан баланы ағаштың түбіне тастап кеткен сияқты адамдардың, қатты айтсам, ғафу етіңіз, хайуан малдан несі артық? Голливудта қазақтың қара домбырасының үнін асқақтатып, алтын иеленген бастау домбырашылар тобын бүгін Астанада мәдениет министрі қабылдады. Лос-Анджелесте өткен сайыстан жүлдемен келген жас таланттыларға Арыстанбек Мұхамедиұлы сыйлықтарын табыс етті. Жас домбырашыларды қабылдаған министр халықаралық додадан жүлдемен келген бастау тобын құттықтап, жылы лебізін білдірді. Өнерлі жастар Арыстанбек Мұхамедиұлына қазақтың күйін күмбірлетіп ойнап берді. Айта кетейік, Голливудта өткен ауқымды байқауда ел намысын қорғаған бастау тобы 72 елдің ішінде үздік номинация иегері атанған болатын. Арманымыз көп. Қазақтың қара домбырасын бүкіл әлемге паш етіп, скрипка, гитара, тағы да басқа әлемдік инструменттердің қатарына қойғымыз келеді. Мақсат? Мақсат, с тобой все в порядке? Вот чем ты занимаешься сейчас? Енді мені көріп отырған көрермендерді ойлап отырған шығар, бұл не, бұны неге алып шықты деп. Бұл кәдімгі ойыншық жүк көлігі. Мен осыған қазір мына қолымдағы суды құямын. Мұқият қараңыздар. Неге дейтін шығарсыздар, нәтижесінде жылжымалы көшпелі бассейн пайда болды, Асқар. Мына күннің қызуы 40-тан асқанда жұрт қорғанудың небір жолын ойлап табады екен ғой. Арыс қаласының тұрғындары ойлап тапқан көшпелі бассейн әлеуметтік желіде қызу талқыланып жатыр. Аптап ыстықта судан саған елдің арманын орындап, тіпті көше-көшені аралап осылайша суға түсіруге болады екен. Қарап көріңіз. Арыс қаласында, площадьта, мынандай бассейн. Ие, таңғалмаңыз, сіз жүк көлігінің үстіндегі суды байқадыңыз. Осылайша арыстықтар КамАЗ-дан бассейн жасап алған. Су толтырылған жүк салғышқа кезектесе сүңгендердің сөзінен рахатқа бөленіп, қуанып жатқандықтар анық байқалады. Арыс қаласы, красавчиктер, қалекеттер! Жүргізуші түнімен қала көшелерін жылжымалы бассейнмен аралап шаршады ма? Әйтеуір күндізгі мына жазбада көлік аулада тұр. Құрылыс алаңына ұқсайтын жерде тоқтаған КамАЗ-дың үстіндегі бассейнде шомылған адам әлі де көп. Ана астында жатқандарың қарсыға, зинг. Құдықтың салқын суынан құйылғанын айтқандар су түбіне мұздату үшін түрлі сусындар да тастапты. Ал бейне жазудың желіге тарағаны солақ екен, ерекше бассейн иелерін полиция жазалап үлгерген. Пернебаев Мақсұт Күзембаевичке Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 593 бабы 1-ші бөлігі бойынша әкімшілік хаттама толтырылды және айыппұл салынды. Арыс көшелерін аралаған жылжымалы бассейннің түнгі көрінісі бірер тәулікте әлеуметтік желіні шарлап, талайлардың таңдайын қақтырып та үлгерді. Өйткені оңтүстіктегі 45-46 градусқа қызған шілденің шіліңгір ыстығында таптырмайтын істеп көпшілік қызығып қалған еді. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, Түркістан облысы. Амазон компаниясының негізін қалаушы Джеф Безос әлем тарихындағы ең дәулетті адам атанды. Оның байлығы Билл Гейтстен асып кеткен. Кәсіпкердің қазына мүлкі Қазақстан сияқты көптеген елдердің қазынасындағы қорынан да көп. Жыл басынан бері кәсіпкер бір жәрімесе байы түскен, оған сауда саттық алаңын айналған Амазон акцияларының 56%-ға күрт көтерілу себеп болған. Осылайша дәулеті 150 миллиард долларға жуықтаған кәсіпкер 1999 жылы Билл Гейтс орнатқан байлық рекордынан озып тұр. Құрметті көрермен, бүгінге осы. Жаңалықтармен таныстырған әріптесім Асқар Меңдібаев және мен Мақсат Толықбай. Доброго вечера. Смотрите нас каждый день в 20:00. До завтра. Айымыз жарық, күніміз нұрлы болғай.